Сулу бол. Бүгін шахардағы Ескендір Дәуітов атындағы колледжде осындай атаумен сайыс ұйымдастырылды. Қалалық қана емес, аудандық білім ордалары қатысушыларының басы қосылған конкурс екі кезеңнен тұрады. Қиял мен тапқырлық сыналатын сайыстың шымылдығы өнер колледжінің дарынды студенттерінің әндерімен ашылды. Кезек мың бұралған қатысушы қыздарға да келді. Көздің жауын алатын образдармен кезек-кезек ортаға шығуда. Әр қайсы өзінше ерекше. Мысалы, мына қыздың сыртқы кейіпі саңырау құлаққа ұқсатылып боялған. Сегодня создаем фантазийный образ девочки. Бүгінгі конкурсқа осындай образ дайындадық. Айтарлықтай қиын болған жоқ. Қызықты болу үшін барымызды салып іздендік. Басындағы қалпақты өз қолымызбен жасадық. Оның барлығы уақыт алды әрине. Макияжды да сәйкестендірдік. Айта кетейік, сұлубол облыстық сайысы алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бүгін барлығы 10 қатысушы өзара бақ таластырады. Осы конкурста әділ қазылар алқасының құрамына білім басқармасының бас маманы, әдіскері, және біздің әлеуметтік серіктесіміз, және де колледждің шаштараз өнері мамандығының өндірістік оқыту шеберлері құрамына кіреді. Ендігі қыздарға артылған міндет күрделі кешкілік макияж жасау. Арнайы үстел басына жайғасқан екі қыздың біреуіне бояу жағылса, біреуі бояндырады. Бұған 20 минут беріледі. Моя модель это мой преподаватель из колледжа Марина Сергеевна. Менің моделім бізге сабақ беретін оқытушымыз. Кешкі образ жасауға кірісіп жатырмын. Бояуды көк костюмге сәйкестендіріп жасамақпын. Шашқа сәл көлем беремін. Өте жарқын образ болып шығуы керек. Баға берушілер қыздардың еңбектерімен талпыныстарына тиісті ұпай қойып, әділ бағалайды деп сенеміз. Жеңіске жеткендер мен жүлдегерлерге арнайы марапаттар бар. Ақжүніс Мұқатай, Шерназ Иманов, НТРК.